Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Шетел азаматтары еліміздің 17 қаласында ойын бизнесін заңсыз дөңгелетіп келген. Арнайы операция кезінде 4 бірдей ұлтаралық қылмыстық топ құрықталды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов чехиялық кәсіпкерлермен өңірде 500 мегаваттық электроэнергиясын өндіретін екі жобаны жүзеге асыру мақсатында меморандумға отырды. Бұл жобалар алдағы уақытта жүзеге аспақ. Ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығының жауынгерлері арасындағы қоян қолтық ұрыстан дәстүрлі жарыс басталды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Асакаров ауданының нөмір 12-ші жалпы білім беру мектебі жанындағы интернатта оқушылар қандай жағдайда білім алып жатқанын көріп қайтты. Остан бір жыл бұрын ғана ғимарат апатты жағдайда болған еді. Интернаттың шатырынан су ағып, терезенің жақтаулары тозыған, тіпті еденге төселген плитка жарық күйде болған. Күрделі жөндеу жұмыстарына 144 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражат толығымен қалыпқа келтіруге, сондай-ақ керекті жиһаз алуға жұмсалды. Ғимаратты тексеруге келген аймақ басшысына ата-аналар қауымы өз ризашылықтарын білдірді. Қарағанды облысы бойынша 21 мектеп жанында интернаттар жұмыс жасайды. Барлығы да жөндеуден өткен. Олардың 12-сіне күрделі жөндеу, 9-ында ағымдағы жөндеу жүргізілді. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі балаларын тұрған жағдайын ғана емес, сонымен қатар олардың бос уақытта немен айналысатын да көріп қайтты. Тәрбиеленушілер үшін қосымша білім беру орталығы жұмыс істейді. Мұнда музыкалық үйірме, қуыршақ театры және басқа да көптеген үйірмелер бар. Алдағы уақытта олардың санын көбейтіп, мекемені жаңғырту жоспарланып отыр. IT-технологии. Біз мұнда IT-сыныптар ашқымыз келеді. Қазір балалар биологияға, ауылшаруашылық дақылдарын өсіруге қызығушылық танытады. Көптеген оқушылар ғылыми жұмыстар құрып жатыр. Сондықтан STEM зертханалар тәжірибесін меңгере алар еді. Сондай аймақ басшысы Ерлан Қошанов нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде салынған тұрғын үй кешенінде аралады. Бұл жерден халықтың әлеуметтік қорғалмаған тобы баспана алады. Жақын уақытта ауданда қоныс тойын тойлаушылар саны артады деп жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда Асакаровкада 12 үйдің және Молодежный кентінде 7 үйдің құрылысына жобалық сметалық құжаттамалар дайындалып жатыр. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шетел азаматтары елімізде ойын бизнесін заңсыз дөңгелетіп келген. Тіпті 17 бірдей қаланың әр жерінен құмар ойынның 48 кеңсесін ашып үлгерген. Бинго клубтарда құмар ойындары асырылып жатыр деген шағымдар 2018 жылы күрт көбейген соң ішкі істер министрлігі мен бас прокуратурасы арнайы операция жүргізуге мәжбүр болды. Нәтижесінде елімізде ойын бизнесін қадағалаған 4 бірдей ұлтаралық ұйымдасқан қылмыстық топ құрықталды. Олардың басшылары АҚШ, Испания, Непал, Болгар, Ресей мен Қырғызстан азаматтары екен. Қылмыстық іске қатысы бар жалпы 40 адам дәлелдеу тәжірибесі жоқ бағдарламалық жасақтама әкелумен айналысқан көрінет. Тексеріс кезінде мұндай құрылғының Испания, Болгар мен Ресей елдерінен жеткізіліп отырғаны және олардың құны бірден 7,5 миллиардқа дейін екені белгілі болды. Ал құмар ойын кеңсесіне түскен табыстың белгілі бір бөлшегі шетелдерге жіберіліп отырған екен. Қазір күдіктілердің екеуі ұсталып, қалған 6 адам халықаралық іздеуге жарияланды. Аталған іс бойынша 550 куәгер сұралып, 50-ден астам сот сараптамасы жасалды. Қазір тергеу материалдары сотқа жолданды. Чехияның кәсіпкерлері облыс әкімі Ерлан Жақанұлы бастаған өңір шенеуніктерімен кездесті. Бүгінде шетелдіктер қазақстандық әріптестерімен бірге Саран қаласында күн электр стансасын салған. Жиында екі тарап болашақта бірлесе атқаратын жұмыс барысын талқылап, тиісті құжаттарға қол қойды. С
Саран қаласында бой көтерген күн электр стансасы 100 мегаватты құрайды. 307 мың күн панелі орналасқан жоба 164 гектар аумақты алып жатыр. Аталмыш станса Саран сияқты 10 қаланы тоқпен қамтуға жетеді. Электр энергиясын тарататын орталық Орта Азиядағы ірі нысандардың бірі болмақ. СЕС Саран жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Кегок компаниясымен бірлесе қызмет атқарады. Мы говорили о том, что мы завершили стройку. Біз 100 мегаватты құрылысты аяқтадық. Ол Саран қаласында орналасқан. Біз облыс әкімімен 500 мегаватты жобаны іске асыруға қол қойдық. Ол жобаның құны 500 миллион ақш долларымен есептеледі. Бұл шаралар алдағы уақытта жалғасады. Қарағандыда жасыл энергетиканы пайдалану арқылы жалпы 4 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Оның ішінде күн электр энергиясынан басқа да эко жобалар салу көзделуде. Алғашқысы Саран қаласында жүзеге асты. Онда 20 жұмыс орны ашылады. Болашақта жоспарлы істер жүзеге асса, жүздеген адам жұмысқа алынуы тиіс. Нашей стране, в частности, в Карагандинской области. Біздің еліміз Қарағанды облысы инвестициялық жобаларды іске асыруға қолайлы. Сіз жұмыс барысында көз жеткіздіңіз деп ойлаймын. Сіз өз ойыңызды айтқанда біз қуана қабылдадық. Себебі эко жобалар еліміз үшін өте қажет болып тұр. Облыс әкімі техникалық кәсіпкерлермен келешекте атқарылатын шаруаларды келісті. Дегенмен оған мемлекет қаржы бөліп қолдау білдіру керек. Жаңа жобалар көп кешікпей іске асады деп ойлаймын дейді шетелдік энергетиктер. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ерлан Қошанов, Германияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Тилла Клинермен де кездесті. Облыс әкімі Қарағандыда бірнеше неміс компаниялары жұмыс атқарып жатқанын айтады. Сол себепті де германиялық инвесторларды өңірдің экономика, білім, мәдениетін көтеруге атсалысуға шақырды. Орталық Қазақстан Германия Федеративті Республикасымен көп жылдан бері әріптестік орнатқан. Оның ішінде инертті газ, сутек газы, зығырдан экспорттайды. Ал отандық кәсіпкерлер өңірдегі 120 неміс компаниясымен бірлесе табысты жұмыс істеп жатыр. Сарыарқа экономикалық аймағында германиялық кәсіпорын арматура және түрлі құбырлар шығарады. Немецкий бизнес активно работает в нашей области. Неміс бизнесі біздің облыста белсенді жұмыс жасайды. Бүгін біз 100 мегаватты күн электр стансасын ашамыз. Ал жыл соңына дейін неміс кәсіпкерлермен бірге техникалық газ өндейтін зауытты іске қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Аймақ басшысы Қарағандының өндіріс өркендеген өңір екендігін де тілге тиек етті. Облыс әкімінің пікірінше инвесторларға өңірде тауар өндіретін түрлі кәсіпорындарды ашуға да болатынын атап өтті. Сонымен қатар елшіге Қарағандыға қажетті болашақта жоспарланған жобалардың тізімін беруге келісті. Для инвесторов мы готовы предложить. Біз инвесторлар үшін қолайлы мүмкіндік жасап, Тау-кен металлургия өндірісінде, ауыл шаруашылық, машина жасау, азық-түлік өндіру салаларында бірлесе жұмыс істеуге шақырамыз. Германия елшісі Тилла Клинер Қазақстанға келгенше Германия сыртқы істер министрлігінде сыртқы экономикалық байланыс және шетелдік инвестицияға жауапты қызметті атқарған. Сондықтан бұл салада тәжірибесі мол. Германиялық кәсіпкерлер Қарағандыда техникалық газ өңдеу кәсіпорнын салуға қызығушылық танытып отыр. Сіз айтқандай сандық технология, ауыл шаруашылық, машина жасау салаларын біздер кәсіпкерлермен бірлесе қарастырамыз. Бізде әрине жақсы технология бар. Германиялық инвесторлардың жобалары сіздерге пайдалы болады деп ойлаймын. Германия елшісі өз тараптарынан жаңа инвестициялық жобаларды қолдауға дайын екендігін жеткізді. Сондай-ақ екі жақты әріптестік ұзақ жылдарға созылатынына да сенім білдірді. Қазіргі таңда екі ел арасындағы тауар айналымы 170 миллион теңгені құрайды. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақадыр машиналандырылған жол дистанциясы филиалында онлайн режимде семинар өтті. Конференцияда сала мамандары темір жол көлігіндегі қозғалыс қауіпсіздігін сақтау шаралары туралы өзара тәжірибе алмасты. Оған әр аймақтан келген 300-ден астам темір жолшы қатысты. Тұрақты түрде дамып және жетіліп отыратын темір жол көлігі саласындағы басты басымдықтардың бірі қозғалыс қауіпсіздігі. Осы мақсатта Ағадыр машиналандырылған жол дистанция филиалында алғаш рет онлайн режимде семинар өтті. Онда қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз етуді ұйымдастыру шаралары талқыланды. Мамандар еңбеккерлердің тәжірибеге алмасып, білімін жетілдіру маңыздылығына да тоқталды. Алматы темір жол үйінің комитетінің Шпайев атындағы соғыстың ректорға хат жолдағанбыз. Сол хатымызда өзі көрсеткеніміз сіздермен енді мынау профессорский состав дейміз ғой, сол кісілермен бірге отырып осындай онлайн тегіз нәтиже жүргізсе екен деп
азаматтарымыздың білімнесін жоғары көтерсе екен деп деген оймен ол кісілерге шығып, ол кісілер де өте дұрыс қолдап бізді, осының бәріне келісті. Бүгінгі күні сол жағы онлайн терминалдан қазір өткізбекшіміз. Бұл енді Қазақстан темір жолы бойынша бірінші рет өтіп жатқан дүние. Онлайн семинарға әр аймақтан келген 300-ден астам жұмыскер қатысты. Алда тәжірибе алмасу оқу семинарлары да өткізіліп тұрмақшы. Ал филиалдың ағымдағы жылдың басты жоспары 68 шақырым күрделі, 168 шақырым жолға орта жөндеу жұмыстарын жүргізу. Айжырқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығының жауынгерлер арасындағы қоян-қолтық ұрыстан дәстүрлі жарыс басталды. Спорттық бәсекеге 4 облыстан 9 команда қатыспақ. Әскерилер 9 салмақ бойынша сынға түседі. Сайыс 4 күнге созылады. Олжас Жұмабаев 35-17 әскери бөлімінде 17 жылдан бері қызмет атқарады. Турнирге қатысуға Степногорск қаласынан келіпті. Ол дәстүрлі жарысқа ерекше дайындықпен келген. Былтырғы жекпе-жекте өз салмағынан бірінші орынды жеңіп алған. Осынау қоян-қолтық ұрысқа 2 ай бойы дайындалыпты. Бұл жолы да жеңісті қолдан бермейтініне сенімді. Сайыстан күтетінім, мен мұнда барынша қиындыққа төзуге тырысамын. Біз дайындық барысында физикалық тұрғыда шынықтық, ал жарыста ақыл мен айла қажет. Бұл сайыста да жоғары көрсеткішке қол жеткіземін деп ойлаймын. Орталық өңірлік қолбасшылығы өткізіп жатқан сайыс 17 жылдан бері жалғасуда. Бұл жолғы қоян-қолтық ұрысқа Қарағанды мен қоса Астана, Қостанай, Петропавл, Көкшетау сияқты облыстардан 100-ден астам сарбаз қатыспақ. Онда 9 салмақ бойынша 55-тен 90 келі салмаққа дейін спортшылар сайысады. Бұл жарысты ең мықты деген сайыскерлер іріктеліп, ұлттық ұланның республикалық турниріне жолдама алмақ. Бірінші кезең ол әскери бөлімдерде өздерінің жаңағы осы жарысқа қатысатын командаларын дайындайды. Екінші кезең осы біздің өңірлік қолбасшылықтарда өтеді. Үшінші кезең мынау сәуір айында біз енді ұлттық ұлан жаңағы республика көлемінде өтетін сол жарыстарға өзіміздің командамызды алып барамыз. Турнир қаңтардың 26-сына дейін созылады. 4 күн бойы спортшылар татами үстінде жекпе-жекте шыңдалғанын көрсетпек. Ал жеңімпаздар кубокпен және бағалы сыйлықтармен марапатталады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.